Сағат неше болды екен? Иә, таңертең болды ғой. Бет ағын жуып алайын. Бүгін Джоннидің туған күні, сол. Бүгін Джоннидің туған күні, соны подарка жасау керек. Метке звондайыншы қазір. Чик, чик, чик. Алло, Мет, Алло, қалайсың, ей? Жақсы, жақсы, не болды? Бүгін Джоннидің туған күні ғой, білесің бе? Иә, білемін, мен де 9-шы жасап қойдым. Білем, мен деген не гелик сатып алып берейін деп жатырмын ғой. О, иә, сен сол геликті алып бересің, ал мен соған тюнинг жасап беремін. Давай, давай, Соған давай, бар, ол тюнингті жақсы көреді ғой. Онда Давай, давай. гелик сататын жерге барып келейін онда. Аха, давай. Давай. Ема, тез тез барып көру керек, ё. Кешке таман қайсысын айдасам екен? Мынаны айдасам, мынау ширек қой. Ё, Джонни туған күні бармайды. Осы Сәткеновпен барамын, осы Сәткеновке айттым. Кетіп отырайық. Мына тоқпен жауып тастаймыз. Уф, жайлап гаражымыздан шығайын. Ойбай, не вам Джонни тюнинг берсе жынды. Кеттік, біз неге барып келейік. О, кеттік, неге барамыз қазір? Опа, неге геликке барып келейік. Тоқта, мен картадан қарайын. Картадан тоқтап қарау керек. Қай жақта ол гелик? А, әне тұр ғой. Кеттік, біз барайық соған. Уф, Сәткеновтің Джонни диск, бахан диск соғып беріпті кәдімгі. Тонировкасы мощный. Ойбай, осымен жақсы көріп маған ғой. Қай жақта? Ана жерде тұр ғой. Ой, заправка алып алайықшы. Заправка керек болып қалады бізге. Сосын алармыз, құрсын. Кеттік, Джонни туған күніне. Кешігіп қалармыз. Кешке жұмыстастар келеді оның. Осы жерде болу керек, походу. Походу, о, аппақ келіп тұрсың. Джонниге звондап көрейінші. Чик, чик. Джонни, Алло, саған қандай түс ұнайды? Маған ба, апа, қара түс ұнайды ғой, в общем, қара түс. Жақсы, давай. Осыны. О! Апа, мен қазір бір айналып келсем бола ма? Қазір. Иә, бар ғой, бір айналып тексеріп көреді. Анау не бұзылып қалмасын. Мей, жынды теңік. Енді бір круг айналып келу керек қазір. Ақшасын беріп келу керек. Не істеп келейінші, өз үйімнен айналып келмесем. Айбай, дерзкий сияқты ғой, че-то гелик. Мен жыртатын сияқты ғой, Джонни осыған жарысқа қатысу керек қой. Ема, че-то администраторлар мыжылып жатыр ғой. Айбай, мына заттың администраторлар мыжылып жатыр. Қазір үйге барып тексеріп келу керек. Ема, мына администраторлар мыжылады. А, братан, былай тұр. Ема, айналайын құрсын. Жыртады ғой, Джонни өзі айдайды. Өзі спортивный машина айдап үйреніп қалған, базар жоқ. Кеттік, біз айырайық мына мосттан. Осы Джонниге айтпасам, мен Метке айту керек. Жынды етіп түйе жасасын. Бый, салон, салон айдап көрейінші. Мен мына салон жынды ғой. Ва, тоқта, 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 тоқта. Тоқта, е, ба, мына тормозды Метке айту керек. Тормозы нашар екен. Енді ақшасын беріп келу керек. Опа, опа. Мә, мына базар жоқ қой, еба. Қазір вообще қойып қой, е, братан, былай түспей. Рычаг артық қояйын. Мә. Түсейік машина. Опа. Жауып қояйық делік. Айбай, әдемі болып тұр. Енді апаға ақшаны беріп келу керек. Апа, сәлеметік, мына ақша геликті алатын болдым. А, болды, болды, ала бер. Сау болыңыз. О, рахмет, рахмет. Ұнап қалды маған. Аха, иә. Құтты болсын. Ема, енді мына қайда апарамын мен? Е, Метке звондайыншы мен. Алло, Мет. Алло. Не, мен деген геликті алдым, енді қайда апарамын оны мен? Е, оны дейтін Джонниға 9-шы жасап гаражына тығып кетесің ғой. Е, Сосын кешке келіп ол қарап, е, мынау кімдікі деп қалады. Давай, давай. Иә, сол апарып таста. Оның не қайда кетті? Карта бар екен машинада. Ойбай, барлықтың неде карта бар екен. Қазір мен жүредім, ана жаққа баратын сияқтымын че-то. Кеттік. Енді біз Джоннидің үйін апарып тастайын. Тоқта, мен картадан қарау керек. Карта. Мен қазір былай жүремін, и потом былай жүріп былай барамын. Аха, кеттік. Ана, жырту керек енді осы жақ. Айыратын сияқты Джоннидің гелигі. Е, қара түс таңдап алсам ба екен? Қара бар түйнек жасасам екен? Жоқ, жасамай ақ қояйын. Мэттің өзі жасар. Айырамыз. Е, ма, 200-ге жақындап тұр ғой. Базар жоқ, базар жоқ. Енді бензин жалғасайық. Тоқтат, адамдар басып кетпейді. Штраф. Ема, штрафтан Джонни штраф төлей жүреді. Штрафтан жырту керек. Ема, ұнаттым. Осындай менің туған күнім гелигі, гелик алып, че-то мына жақта кеме тұр. Джонниге кеме алып берсем бе екен? Е, жоқ. Өзі сатып алар. Өзінде ақшасы болған. Тоқта, мынау қандай гараж екен? Ана бақалар. Қай жақтан ана? Е, энтру. Қай жерден кіреді енді? А, ана встречный, встречныйге шығып кетті. Салып тастайын мен, мә. Күтейік енді. Мына ашылмайды ғой гараж. Гараж ашылмайды. О, ашылды. Мә, мына не істеп тұр ғой, Жигулин. Ойбай, соғым. Қара қуған нормально ештеңе етпес. Мэттің өзі как тюнинг та тез кетіп қояйық. Қыдырып айдап тұр. Енді Джонни келген күту керек. Енді как күтіп, мына капотты қарап жіберейік. Йо, дерзко. Кеттік, енді Джонни келгенін күтетін боламыз. О, шаруаларым бітірдім, жұмыста шаршап қойладым, мәссаған. Үйге бару керек жалпы, ё-моё, ана Катя екен. Кассаға да звондап қою керек еді негізі. Ол да звондамай. Туған күнімді ұмытып кетті ау деймін, Кассой. Туған күнімді ұмытып кетті салымсыз. Тың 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 тың. Ё-моё, мына пешеходтан өтіп кетейік. Опа, иә. Уже кеш деп атты. Кеш деп атып кетті ғой, ё-моё, мен ұмытпай кетті осы тағы да. Е, ертең менің туған күнім. Уже түн батты. Ашайық гаражды. Ай, ё-моё. О, ё-моё, ана гелик қайда тұр? Ё-моё, мына гелик қайда тұр? Менің үйімде кім әкетті аны? Кассой, кассой емес пе екен? Қазір кассойға звондап көрмесін. Ё-моё, тез қарай. Тин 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 тин, а міне кассой. Алло, кассой. Алло. Е, үйімде бір, мен үйімде де Иә. бір гелик тұр. Қош. Е, Е, жаңалықтан естімедің ба не? Аэропортта бір гелик ұрланды дейді ғой. А, онда тез апарып Апарып тастайыншы. тастайыншы. Иә, қазір. Давай. Ё-моё, бұны апарып тастау керек қой. Ё, ё-моё. Апарып тастайық, апарып тастайық, апарып тастайық, апарып тастайық. Ё-моё, тез бару керек бізге. 100-бен басайық. Қазір көрсетемін. Так, барамыз, бізге бәрібір. Бізге бәрібір, бәрібір басамыз. Ё-моё, 100-ден асып кетті ғой сразу. Ё-моё, е, былай тұрыңдар, тұр былай. Мә, осындай гелик сатып алғанда, ё-моё, жаман басып кетті ғой, жетпістен кетті, ё-моё. Ё-моё, 70-тен басып келетін ғой мен дейтін. Кішкене жылдам, ой, кешіріңіз, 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 айып етпеңіз. Мына жақта ма? Мә, сол осы жақта, осы жақта. Чик, чик. Алло, Джонни. Алло, не болды? Апаратын. Апарып жатсың ба? Иә, иә. Ана адамдардан сұрастырып көр, сол аэропорттың ішінде бір жұмысшынікі дейді ғой. Иә, иә, мына ішінде болу керек адамдар. Сұрастырып көр. Иә, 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 иә. Мына адамдар болса екен. А, ішінде адамдар болса екен. Ойнап айтам, Джонни. Е, шынымен, жоқ. Е, мен сенің туған күніңмен, Джонни. Е. Просто мен саған сатып алып бергенмін ғой. Е, ма, шынымен де ма? Е, Е. хороший, рахмет, Е, бауырым. давай, давай. Е, ма, рахмет. Давай. Мә, сендей дос жоқ. Мә, мет бермепті ғой. Мет бермепті ғой. Е, Мэттің бір тосын сыйым бар дейді ма, бірдеңе дейді. Шын ба не? Иә, таң түнде бірдеңе істеймін дейді. Сен ұйықтасың дейді ғой бірінші. Сосын істеймін дейді. Давай, жақсы. Мен ағай білмеймін. А, жақсы, Давай. давай. Ё, кассыйды қатырып, адамды босқа бастырып. О, қорқып кеттім ғой, ё-моё, 101 көлемен кетіп қалдым ғой. 200-ге кетіп қалды, еще. О, кассыйда менен үйренді. Ё, ой, ё-моё, тұрсайшы, ой. Көзге қарау керек қой, адам дейтін көз не үшін береді? Так, баса берейік, баса берейік. Ё, 141 көлемен кетіп бара жатыр. Кете берейік. А, міне, міне, міне. Осымен жарысқа қатысқым келді, уже түн болды ғой. И бір рет жарысқа қатысып екен, ә. Бір рет жарысқа қатысып келдік, кеттік, кеттік, кеттік. Ешкім айтпай жарысқа деп қатысып алайық, кеттік. Ешкім жоқ қой бәрібір де. Ё-моё, ё-моё. Ой. Ё-моё. Жеттім, жеттік кішкене. Алға, меттің несі. Е, көреміз ғой. Елді жарысы дейтін бар еді, осы жақта бір. Көріп жіберейік. Ё-моё. Тұрыңдар, ей, былай. Так, так, так. Осы жақта болу керек. А, міне. Так, тоқтайық, тоқтайық. Міне, міне, клуб почета дейді. Давай қатысып көрейік. Ақша толамыз, сәл де болсын. Егіз кетіп. Ох-ох-ох. Менің қараш гелигім әдемі. Ё-моё, Тойоталарды көретін ғой. Ё, отырып алды екен. Ё-моё. Так, басамыз ғой. Қазір көрсетіп жіберемін ғой. Менен үйрен ғой, бәрі мектеп кассадан менен үйренген ғой. Көрсетіп жіберемін. Давай, давай, бүйтіп. Не қылып. Дерзко, дерзко. А, баса берсін, маған бәрібір. Қазір соқсады. Так, айттым ғой, жабысасыңдар деп. Е, не істейді мынау? Ё-моё, көрсетемін бе? Ё-моё, көрсетемін. Ё-моё, көрсетіп жібермесем липойын. Ё, басып келетін. О, міне жылдамдығым көтерілді. Ё, ана жетейін деп қалдым. Так, так, жетейін деп қалдым, жетейін деп қалдым, жетейін деп қалдым. Жетейін деп қалдым, жетейін деп қалдым. Ё-моё. А, 180-мен кеттім. Артындағылар да бір қалыспайды. Ё, ё-моё, анау жабысты. И, мә сендерге. И, ой, рахмет, бауырым. Ой, чоттар-ай. Жүрген тупойлар. Ой, сендерді де бір жарысы дейді. О, мынау қатқар-ай. Тупойлар ғой, тупойлар. А, анау жабысады ка. А, жабыс, бауырым. Айттым ғой, ой, анау. Ой, шәкен ай. Не істеп жүрсің, бауырым? Последний круг болдық қой біз, бауырым, ой. Дұрыстап жүрсейші, ай. Ой, қалып қойды. Спокойно жүруге болады. Айттым ғой, менде ешкім жоқ қой. Мәссаған. Дерзко іші салоны ұнады маған. Қалып кетті, ё. Айдалада. Дерзкийге басады ғой, ё. Еще несі бар екен, спидометр бар екен. Бір күні кассоймен кім жастырып көру керек еді мені кассойдың несімен. Ё, әне айнып кетті. Мен ататын шығармын, ол газет кішкене ауырлау ғой. Өйткені кассойға рахмет, ё, ақша жинап, талдай ақша жинап тастады. Молодец, кассойға. Оған да бір күні тосын жер жасау керек болды ғой. Тюниктеп па, сол несін тюниктеп бермесем, андай нивасын. Ниваны тюниктеуім керек еді, ақша кішкене жетпей тұр деп. Соған тюниктеп бермесем болмайды. Бүйтіп, бүйтіп, тюниктеп, не қыламыз? Е, ма, анау жете алмай келе жатыр ғой. Ё, мен соғайын деп жүр ғой. Ё, маған ешкім жете алмайды. Соңғы круг, давай, бауырлар. Бәтшекешкалар. Так, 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 так. Орындады, ал үйге кетейік қой. Уже кеш болып жатыр. Тез-тез кеш болып жатыр. Шаршадым, ұйықтайыншы. Ё, кешеден бері жарыстық қой. Әбден тыршай былай. Ё-моё, әп-әдемі гелікті. Мындай гелікті, ё, қымбат тұрады ғой. Мындай геліктер. Мә, мына жерден не парковка жасап кетейік. Бүйтіп, бүйтіп өтіп кетесің ғой, так. Так, мына жерде. Так, мына жер еді ғой. Ё-моё, дрифттап. А так. Гаражды ашамыз. О, шаршадық қой бүгін. Мына мұзда масканың артына қойып қояйыншы. Меттікі өтірік сияқты ғой, чё-то өтірік не қылған. Так, болады. Ручник тартып қояйық. Болды, әп-әдемі гелік. Бүгін де күшті не болды, қазір шомылып алайыншы. Ё-моё. Ё-моё, үстім сасып кетті, просто жуып. Ай, ұйықтайық. Ё-моё, мына вертолеттерді басып жейік. Ой, ұйықтайық. Түн уже. Джонни кірді ғой чё-то, енді біз Косойға звондайыншы. Алло, Косой, Алло, мен деген Джонни ұйықтап қалды. Аға, енді, Гаражына кіріп жатырмын. Аға, енді тюнинг тап бер, диск етіп. Мхм. Жай, жай, жай. Кілеті андай не жерде, иә. Иә, иә. Опа, алдым. Алдым, давай, давай. Мустангсын. Жай ал, жай, жай, жай. Гелігі дерзкий жеріне. Мхм. Давай, жақсы. Давай, жақсы. Киіп қарғасай. Дерзкий, дерзкий тюнинг тап бер, давай. Мхм. 9-жаса. Сосын звондайсың ғой, сосын. Да, Тұрған да. екен, тұрған екен не қылады ғой? Иә ма? Давай, давай. Кетті, Тұрған ма. екен қуанады ғой. Мхм. Тюнинг, тюнинг кеттік, тюнингке барып басамыз. Тюнингке басамыз. Ё-моё. Мұның Джоннидің де машинасы де қызық екен, ё-моё. Ойбой, Джоннидің машинасы. Джоннидің машинасы деген менің не косой косойки жақсы көріп. Ебать. Мына менің жұмыстасым тұр ғой. Қазір неме неге айтайыншы. Е, алло, братан, Алло, алло, не болды? мен кешке қарай бір келем. Давай, давай, кете беріңіз, босс. Мхм. Мек кете беріңіз. Өзіміз қарап қоямыз ғой. Мхм. Ана кімге айтшы, Ерболға. Иә, иә, Ана жерде отыра тұрсын. иә, иә. Давай. Мен тюникке бара жатырмын. Э, чё за катастрофа? Э, былай тұрыңдаршы. Ё-моё. Братан, не, көзіңе қарамайсың ба? Неғып тұрсыңдар? Ё-моё. Мен кім екенімді білмейсіңдер сендер. А так менде бәрін өлтіретін адаммын мен, хайуан. О, ана жерге келіп қалдық осы тюникке. О, тоқтай. Мен жабысып қалмасам болды ғой. Ё. Кеттік кірейікші. Джон, кімге телефон соғу керек? Косойға соғу керек. Алло, Косой. Алло, алло, Ә. не болды? Не, Джонни қандай цвет жақсы көреді? Қара жақсы көреді, ол жалпы қара жақсы көреді. Мхм. Давай, давай. Аха, қара қыл. Давай, давай. Қап-қара қылсаң болды ғой, ұнатады ғой. Давай, давай. Тонирокс. Ё, әдемі ғой мынау. Еба, әдемі сияқты жатыр. Джон. Джон, қап-қара. Енді диска, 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 енді оған сай келетін диск. Осы тұра берсін бе екен? Өзінікі жалпы ұнайтын сияқты. Подвеска, подвеска. Екі ауыстырамын. О, подвескасы диск болып кетті ғой чё-то. Енді дискісін ауыстырамын. Дискісін ауыстырамын. Дискісі, дискісі, дискісі. О, о. Бәрін қара түсетін ба енді? Лучше мынаны қойсам екен, Мустанг осындай. Да, осыны қоя берейік. Әйтеуір Джонни ұнаса болды ғой, осындай етсем бе екен. Джонни ұнамайтын болар, қойшы, кеттік. Болған сияқты чё-то, моторларын көбейтіп жіберейік енді. Моторларын көбейтейік, моторларын. Джонни, Джонни машинасы айырып да бәрі. Ой, шаршап тұрмын мен бар ғой бүгін. Бүгіндік 101 жерге бардым, 100 рет бардым. Джоннидің машинасын ұрладым. Я, братан, дұрыстап сал, я, қатты жүретін болсын. Иә, иә, болды, болды, салатын балам. Сіздің досыңыздың машинасы ғой? Иә, иә, досым машинасы ғой. Шыттай болып тұрсын. Енді гаражны, е, ма, салоны дерзкий, салонын көрейінші. Мына черт салон жасамапты ғой, ё-моё. Айтуыңыз. Е, қойшы, өшірші. Уф, кеттік. Жүрек. Ойбай! Че за глушитель? Қап-қара бірдеңе шығып тұр ғой. Мә, шытты ғой мынау, е, айыратын сияқты бұл. Ойбой. Е, ма, братан, былай тұр, е, братан, не, қызылға тұрмасай. Өйтіп қызылға тұрмайды ғой ешкім. Кеттік, айырамыз. Е, ма! Ұстасам, мен сигнал басып өтейін. Е, қараңдар. Ойбай, братан, былай тұр. Е, ма. Братан, неғып кетсің, ё-моё. Шыныбек. Е, бірақ машинасын жөндейді ғой, мен машинасын жөндеп алу керек. Іште болмапты, кеттік, кеттік, кеттік. Айырып батамыз ғой так. Е, бостар деген осындай маған да. Е, ба, мен туған күніме ешкім осындай гүл сыйласа ғой. Е, ма, Гелендваген. Гелендваген ешкім сыйламайды. Кеттік, құрсын, гаражын салып тастайық. Қап-қара тюнингпен, е, ма. Джонни, Джонни ғана, Джонни ұнаса, Джонни ұнаса анық что-то. Артпен қойып қояйық бүйтіп әдемі етіп. Е, ма, ой. Жигулин де тюнингтау керек қой мына. Түсінікті. Осы қойып қояйын ба, құттай тақа, артқа тақап қояйын. Ойбой. Құттай. Ал. Енді ал, енді кетейік құрсын. Бұл шаршадым мен бүгіндік үйге. Үйге барып ұйықтауым керек. Косойға звондайшы. Алло, Косой. Алло, не болды? Мына машинасын тюнингтадым. Фотоға түсіріп жіберейін ба? Иә, иә, түсіріп жүр. Қазір. Қазір түсіремін. Болды, болды, түсірілді ғой. Болды, болды, түсірілді. Ой, онда. Давай. Үйге бару керек, ана Джонни тұрып қалу керек қой. Кеттім мен. Қаштым, қаштым, қаштым. Шеге, мына кеттім енді басайын. Аа. Ой, ё-моё, адам болып болып кейде сағынып кеттім. Ё-моё, далаға жоқ, 7 болды сағат. Ё, 7:30 болды. Опа. Чук, чук, тамам ішіп не қылайын. Ё-моё. Е, ана кімге де кімге де Лада алып бер десем де, Кассойға маған алып берді ғой. Кассойға Лада алып бер десем, машиналарды қарап кішкене олар 50 мың теңгелер тұрады ғой, сол жетуі мүмкін. Сол қазір ішіп жоқ екен, бургер жей саламыз, кеттік, жауып кетейік. Ё-моё. Ай, ой, мына аппақ еді ғой. Ё-моё. Кассойға звондасам, ё. Ё-моё, қазір. Ё, чин чин чин. Алло, Кассой. Алло. Джонни, не болды? Енді мен үйімде де біреу тюнингтеп қойған диски баллондары да. Ё-моё, ұнап тұр, ё-моё. Тюнингтеп қойыпты. Ё, дерзкий екен. Е, Джонни, А? сен бар ғой. Аха. Оны кеше Мэттен сен мұңайып жүрдің ғой, Мэттен тоғызыншы жасамады деп. Мэтт айтты маған, таңертең соқты да Мэтт маған айтты ғой, короче. Мен оны сен сатып алып бересің, қандай машина сатып алып берсең де, мен оны тюнингтап беремін деп. Сосын ол менен түсіңді сұрады да, сен қандай түс екенін. Сосын дискісін бәрін қап-қара етіп қойды да. Іші просто жасалмай қалды, іші А, жасалмай. ё, маған іші ұнады, өзгертпеген жақсы болды. Е, Давай. ура, давай. Ю, менің нем бар. Ой, енді Гелендваген. Кассойды, Кассойға бір не жасап қоймасам оған да. Қазір басып кетеміз. Мына кішкене мынаны жасап қою керек еді, кішкене дейтін. Но кеттім как Кассойда бір, кассойда бос емес қой. Кассойда бір шаруалар бар, менімен жүрмейді үнемі. Ода емес еді ол. Ана арғысында болу керек, тіке басу керек бізге. Тіке басу керек, тіке басу керек. Барып тұршы былай. Ойнамай. Ой, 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 көлігім жауып қойды мынау, әттең. Ұтып қойма бір біреулер ғой. Мені полиция товарищ, өте бересің ғой. Бізге бәрі ол медке звондайсың, болды, мед тындырады ғой бәрін. Медке рахмет, ё-моё. Бір что-то мен жолды білемін, айтпақшы, мына жақтарда болу керек. Ол дейтін мына жақтарда болу керек, по-моему. Иә, иә, дұрыс келетін, дұрыс келетін, дұрыс келе жатырмын. Дұрыс келе жатырмын. Карта көрмей сияқты болады. Мына касса үйде карта көре береді ғой, қандай қандай деп әлі білмейді жолдарды. Касса үйге жыным келеді бар ғой, міне тұр ғой, ё-моё, міне, міне, міне. Бәсе, осы жерге арзан нелер бар. Міне, міне, ё-моё, міне, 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 міне. Бәсе, касса үйде жолда жатты ғой, жолда дейтін. Мына жерде так мындай машиналар, Тойота бар екен ғой, ё, а Киа екен ғой, ё-моё, Лада, ё-моё, а жауып ғой, ё-моё, мына диско Виста дейді, ё, е, Патрик, е, ма, 43 мың, қайсысын алсам екен? Зубиля дейді, е, диско машина осы бар ғой, еба, ема, іші қарашы, еба, диско, кассой не ма? А, бұл мына кассой ғой. Ема, мынау да бар екен. Алғым келіп тұр осыны. Кассой звондайшы қазір. Алло, кассой. Алло. Е, мен саған бір машина алғым келіп тұр. Иә, иә, не болды? Патрик дейтін машина ұнай ма саған? Дерзкий Е, екен. маған фото түсіріп жіберші, мен білмеймін Патрик қандай. Как, ватсаптан жіберемін де? Давай. Чық, чық, чық. О, болды, все, все, все. Ешкімге жібер. Болды, болды, болды. О, сен қарайсың да. Алло, жібердің ғой. Иә, иә, көрдім. Ала берші, қанша екен? 43 мың тек қана. Йо, арзан. Тюнингтеп барайын ба? Е, өзім тюнингте. Е, қойшы, мен саған тюнингтағым келіп тұр, дерзкий тюнингтеймін ғой. Жақсы. Сен түсін қандай еді, айтпақшы? Маған анда білмеймін, әлі любойын таңдай берші. Е, жақсы. Е, ма. Гелигімді метке кетейінші. Чик, чик. Алло, мет. Алло. Алло. Ана, не, маған дейтін, мен гелигім қалып қойды, осы жерде алып кете салшы. Иә. Бір балдарыңа айтып, е ма? Давай. Рахмет, е, тюнингтеп бергеніңе, Иә, арзанда. иә. Тюнингтеп Сен кетсең ғой. мұңайып жүргенсің, кассой соқты да. Сен тюнингтасың деп. Е, ана сыртын. Мен кассойға алып бердім ғой машина. Қандай машина? Патрик дейтін. А, анау ма, ана төрт есікті? Иә, иә. Геликке ұқсайтын ба? Иә, иә, геликке Иә, ұқсайтын. Сол екеуміз жарысамыз сол жағынан. Давай, давай. Геликке ұқсайды екен, давай. Е, дерзкий. Еба. Ема. Салонын қара сен. Кассой дейді, кассой ғой ол дейтін. 19 мың болыпты, о. Кассойға басу керек, ё-моё. Кассой маған рахмет, ол маған талай ақша жинай берді, жинай берді. Сол үшін мен де подарка жасап қояйын. Е, тұршы былай, е. Е, тұр былай. Е, братан, тұрсайшы. Жолда тұрған несі? Е, маған бәрібір, кетіңдерші. Так, оны мен білемін қай жерде екенін. Так, тюнингтейтін жерде. О, осы жерлерде бар ол дейтін тюнингтейтін жер. Тіке жүре берейік. Білемін енді қай жерде екенін. Ё-моё, іші салоны қарашы. Ема, салоны ұнап тұр маған. Ё-моё, жолға қарап қояйық. Жолға, жолға, жолға қарап қой. Ема, іші салоны бәрі бар ғой мынаның. Вкусно айтсам, ё-моё. Так. Кеттік ал. Лада күшті да, неге Лада алмайды осы? Мен бүгін Лада, Лада сатып аламын ғой. Так, так, так. Осы жақта да болу керек. А, иә, иә, бұл жағы емес. Сендер шығып қалды. Мен өзім үйіме апарып тастайыншы. Кеттім, оны үйіне апарып тастайын. Өзі біледі ғой ше. Тюниктеме, тюниктеме, біледі. Е, крышка көп еді ғой енді. Басып алып ой, тиын алсақ. Кетіп. Метке деп бір күні не сатып алып беремін бар ғой. Ондай не еді, андай гелик сатып алып бермесем, ол жерде оның бейшара гелик жоқ, джиптармен жүреді, білмеймін, жеңіл машинамен жүреді. Оның не қай жақта еді? А, ме, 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 ме. Ё-моё, тұма түсіп қалыпты, кішкене, кішкене, кішкене. Автогонщик дейді ғой. Гелик ұрлайды ма? Ё-моё. Жоқ. Ай, бауырым, соққы көрші, жынды ма анау? Жынды ма, соғып кетіп бара жатыр ғой. Бізге де туған. Былай тұр. Бәле, машина ұнатпаймын. Осы дес келгенде. Так, бұнда бұрыламыз. Йо, абайлашы, бауырым. Оны не істейсің? Йо, айнасы бар, бәрін біліп тұр. Йо, тұрмай. Вот, кішкене жазу керек. Ей, бауырым. Ё-моё. А міне үйіне де келдік. Үйінде жоқ қой. Мен тапсырма бере береді бейшара кассаға. Маған, сосын кассаға мектеп ашылады. Эх, мына машиналар толып кетті ғой, қайда қоямын? Бір машинасын, приорасын сатпай ма, қойма. Қарашы, ё-моё, музыка қойсақ. Қойсақ, қойсақ. Ё-моё. Мынаған қара, ё, мынау кішкене болсын, мынаның бір бәлесін сатпай ма, ё. Бір сатпай ма, жеңіл машина алмай ма, не, не, андай не ала береді. Мен түсінбеймін бар ғой. Мен мысалы менікін не алмаймын. Менде бірақ андай неге жаман қызыққым бар ғой. Андай не аты, ё, есіме шыққан. Иә, соған. Ё, ё-моё, пистолетім, ё-моё, пистолетім тұр ғой. Так, брат, абайласаңшы. Үйге бару керек енді. Машина жоқ, не істейміз, гелик те жоқ. Ал үйге жетейік, сосын геликпен айдаймыз. Жарысқа қатысамын мен қазір. Йо, әлі көпірдің үстіне кетіп баратын. Е, оған метте көлік жоқ қой, как раз. Мен ана оған приорасын беріп таста деп айтайын ба? Ол бәрібір андай жеңіл машина айдамайды. Йо, айдамайды ол, жеңіл машина жақтырмайды ол дейтін. Мен өйткені ол тауға шығады ғой, кешіріңіз, ой, ой, сол үшін беріп тастау керек. Кассаға звондап көрейін қазір. Алло, Кассой. Алло. Е, Кассой, сен приораңды Метке бересің, Метте дейтін жоқ қой, жеңіл машина жақсы көреді ол. Иә, жақсы, ала берсін, маған керек емес ол приора. Меттің өзі істетіп алар, мен істемей жүр. Соны сатып жібере ма деп ойлап жүрмін Болды да. онда. Да? Ана Патрикті алып келдің ба? Иә, Патрикті алып кел. Өзің тюниктейсің ғой қола. Давай, давай. Кейін. А, кеттік. Ю. Е, Чик, чик. Алло, Кассой. Алло. Не? Е, жаңа бірдеңе айтуға ұмытып кеттім. Иә, иә, айта бер. Ана не бар емес па, приораны? Иә. Соны тюниктап қойшы. А, Приораны? Тюникталып тұр екен. Не, не, Нені тюниктап қояйын? Нива, Ниваны. Кімге айта салшы, Метке. Тюниктап қойсын, ана. Метке Тартпай ма? жүр, сонымен жарысқа қатысқым келіп жүр менің бар ғой. А,